Hello everyone! Welcome to our English lesson. Let's begin our lesson. Today we shall continue our Module 8, Machines. Before beginning our new lesson, let's remember previous lesson. As you remember, in last lesson we have taken the theme slow machines. Now, what is it? It's a cassette player. What is it? It is typewriter. What is it? It's a washing machine. Okay, very nice. Now, let's begin our new lesson. Our new words for today, materials. Listen, point, and repeat. Listen and repeat after me. Scarf. Scarf. Very nice. Belt. Belt. Okay. Watch. Watch. Mirror. Mirror. Candle, candle. Remote control, remote control. Pot, pot. Broom, broom. Okay, very nice. Let's learn our new words again. Mirror. Listen and repeat. Scarf. Watch. Remote control. Belt. Candle. Pot. Broom. Okay, nice of you. Let's continue. Now, today we shall take personal pronoun. Жүктеу есімдігі. Балалар, жүктеу есімдігі қазақ тілінде жалпы мен, сен, ол, олар деп үш жаққа айтылады. Біз бүгін жүктеу есімдігінің жекеше түрімен бірінші танысып алайық. Ағылшын тілінде жүктеу есімдігін personal pronouns дейді. Ағылшын тіліндегі жүктеу есімдігінің өзі екіге бөлінеді екен. Nominative case and objective case. Жалпы бізде балалар кейс септік болады. Nominative case атау септігінде, objective case бар септігінде. Мысалға, атау септігіміз білеміз. Кім не? Мен. Кімге неген? Маған. Мені, you, сен, you, саған, сізге, he, ер балаға, ол, him, оған, оны, she, ол, қыз балаға, ал, her, оған, оны, it. Жансыз затқа, it, оған. Now, енді балалар, көпше түріне тоқталып өтеген, жаңа айтып кеттім, personal pronouns, жүктеу есімдігі, nominative case, objective case. We, біз, you, сендер, сіздер, they, олар. Бұл көпше түрі алдындағы, алдында біз жеке-жеке түріне тоқталып өттіген. Енді, we, біз, бар септігіне, кімге, біздерге, you, сендер, сіздерге, сендерге, they, олар, оларға, бар септігіне ұсады. Objective case дейміз осы, біз жалпы септікті қазақ тілінен білеміз.
Let's do exercise 6. Read and complete. We should put here objective case of personal pronouns. Біздің өткен жіктеу есімдігінің past типтігінде тұрған түрін қоюымыз керек екен. Мысалға, I өткен. Оны біз past типтігіне қалай өткіздік? Me, you. You өзгеше сол қалыпта өтеді. It. Ол да өзгерсіз it өз қалыпта өтеді. They. Я, көпше түрде, біз қалай өткіземіз, they, олар, past типтің кімдерге, оларға, them. Жалпы ауызша айтып өттік, енді жазбаша осыны өздік, бізден орындаймыз. Тапсырма қиын емес. I, мен, кімге, маған, me, you, сіз, кімге, сізге, you, өзгеріс жоқ. It, жансыз заттарға қойылатын, it, ол. Бұл да еш өзгерсіз it болып жазылады. They, олар, кімге, оларға, them. Жалпы түсінікті деп ойлаймын. Your next exercise will be exercise 7. Look again at the items in the share pick button and read and match. Now, let's show pictures. This is our new words. Let's remember it once more. Балалар тапсырмада, 7-ші тапсырмада, суретте көрсетілген заттарды орнымен тауып, қойып, қиыстырып жазуымыз керек. Ол жұмыс жаңа сөздерді қайтадан қайталап отырмыз. Scarf, belt, watch, mirror, candle, pot, remote control, broom. Okay, very nice. Read and match. Енді сіздердің оқы орнымен қойып тауып шауларыңыз ғана қалды. Тапсырма қиын емес. Okay, goodbye.